Хан Шерниязов. Бірақ оны бәрі Мәке Сәкеевич деген атпен таниды. Лақап аты Мәке Красавчик. Хоббиі КВН, футбол, вайн түсіру. Қысқасы, күрестен басқасының бәрі. Негізгі мамандығы инженер-геолог. Мұнайшы. Өмірлік ұстанымы проблемадан проблема шықпаса болды. Сонымен балуанымызды қарсы алайық. Мейірхан Шерниязов. Лақап аты Мәке Красавчик. Мәкенің қарсыласы Бозгүлемге келесі болып шығатын Бейбіт Көшқалиев. Бейбіт Көшқалиев. Лақап аты Шеркеш. 12 ата байлы руының тумасы. Хоббиі спорт. Жұмысы ән айту. Өмірлік ұстанымы ешқашан берілмеу. Үнемі айтатын сөзі: бәрі біз ойлағандай бола бермейді. Бейбіт Көшқалиев. Лақап аты Шеркеш. Барша осы тікелей эфирді көріп отқан шеркештер қолдап отқан шығар деп ойлаймын. Қошемет Нұра. Бәрекелді. Балуандарға сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, 80 келі салмақ дәрежедегі үшінші жұпқа келіп жеттік. Бейбіт Көшқалиев көк белбеулі, ал оның қарсыласы Мейірхан Шерниязов, Мәке Красавчик. Қызыл белбеулі екі балуанды да біз жақсы танимыз. Бұл жерде өнерпаз дегеннен гөрі балуан деген сөз тілімізге жиі оралады. Өйткені былтырғы жылға 90-да екі балуан көз алдымызда өнер көрсеткен болатын. Командалық сында Бейбіт Көшқалиев Адырна командасының атынан сынға түсті, ал Мейірхан Шерниязов Ақназа командасының атынан сынға түсті. Бұл жерде естеріңізге сала кетейік, былтырғы өнер барысы қорытындысы бойынша Айбалта командасы осы Ақназаны финалда жеңімпаз атанған болатын. Ұстамас бұрын аяқпен тебуге, ұстаспай тұрып аяқпен тебуге қазақ күрес ережесі бойынша тыйым салынады. Сонымен иә, қолмен ұстамай тұрып аяқты жұмсауға болмайды, бірақ қазір ескерту берілген жоқ, жай ғана айтылды. Ендеше екі балуан содан жақсы қорытынды шығаруға тиіс. Былтыр Мәке Красавчик, яғни Мейірхан Шерниязов, құрметті көрермен, жарақатпен күрескен болатын. Соңғы қарамастан жақсы өнер көрсетті Мейірхан. Екі қарсыласынан да, яғни Әділжан Омаровтан және Арман Қоңырдан, алдымен Әділжан Омаровтан 3 минут 37 секунд ұтылып қалды, бірақ үшінші орын үшін Арман Қоңырды 57 секундта жеңген болатын Мейірхан. Ал бүгін міне Бейбітпен сынға түсіп отыр. Бейбіт Көшқалиев Әлібек Серғалиевтің ұпай санымен ұтылды былтыр, ал Артур Төлеповті таза жеңген болатын. Яғни бұл жігіттің еншісінде бір жеңіс, бір жеңіліс бар осы өнер барысында. Статистиканы жақсы көретін жанкүйерлер де бұны есінде ұстаған шығар деп ойлаймыз. Қазір екі балуанның тікелей өнеріне куә болайық, құрметті көрермен. Бұл жерде білек күшіне көбірек сеніп жатқан секілді Мейірхан. Және былтырғы желтоқсан айынан бері арада 3 минутқа жуық уақыт, 3 айдан астам уақыт өтті. Ендеше қазір сәтте Бейбіт Көшқалиев тізеден қағып жамбас ұпайына қол жеткізіп отыр. Ендеше өте жақсы, өте ықшам, биге шебер Бейбіт. Қазір күрестен де құралған емес екенін жақсы танытып отыр. Және қорғансын қараңыздар, қазір иықты, сол иықты алға қойып жүріп жағадан ұстауға көп мүмкіндік беріп жатқан жоқ, бірақ төрешіден ескертіп алып қалмауын көбірек ойлауға тиіс мұндай сәттерде. Ал Мейірхан қазір тағы да ұстады, енді өзіне тартып барып лақтыра ала ма, көрейік. Жоқ, Бейбіт бойының және қолының ұзындығын бұл жерде сәтті пайдаланып жатыр, және өзі қапсыра ұстады. Жоқ, қолын қайтадан жіберіп алды, аяқтан шалды Мейірхан. Және жамбас қалып отыр. Жоқ, бұл жерде бүгі ұпайы қызыл белбеулі балуанға, яғни Мейірхан Шерниязовқа бұйырды. Ал бұл жерде ұпай санымен, әзірше жамбас ұпайымен Бейбіт Көшқалиев алда келе жатыр. Иә, екі өнерпаздың да, құрметті көрермен, спортқа жақын екен дене тұрқынан жақсы байқауға болады. Және жаңа таныстырғанда өздеріңіз құлақтарыңыз шалды, Мейірхан Шерниязов футболмен де, күреспе, футболмен де, вайнмен де, баскетболмен де айналысады, күрестен басқамыз мен деді, бірақ күрестен ешқандай құралақан емес екенін байқап отырмыз.
Естеріңізге сала кетейік, бас демеушіміз ABM Group компаниясы, демеушілер Марсель Сарағашсуа, Қазақ Travel туристік компаниясы, Хикмет Travel туристік компаниясы, Қиял әлемі ойын сауық орталығы және турист қонағы. Ал қазір жартылай жеңіс. Иә, жеңіске бір табан жақындап келіп отыр. Бейбіт бұл жолы жартылай жеңіс, бір жамбас ұпайына жартылай жеңісін қосты енді. Және естеріңізге саламыз, осыған дейін біз тамашалаған 4 кездесуде де бірде біреуі соңына дейін жеткен жоқ. Тіпті соңғы Марат Сәрсенбаев пен Асылхан Дүкенбаев арасындағы белдесу 1 секунд бітпей тұрып жеңілді. Яғни 3 минут 59 секундта аяқталды. Ендеше бұл жолы балуандар 4 минут толық өткізер ме екен, көреміз. Егер 4 минут толық өткен жағдайда бейбіт жеңімпаз болып танылады, құрметті көрермен. Ендеше көрейік, қазір Мейірхан Шерніяз жел жеңіске жете алар ма екен. Ай ай, тағы да тізесін жақсы қағып өтті. Ендеше бүгі пайы қазір таблоны түгел толтырды десек болады. Бейбіт Көшқалиев бір жартылай жеңіс, бір бүгі пайы, бір жамбас ұпайы бар. Ендеше жеңіске әлдеқайда жақын тұр. Осы Шеркеш дейтін лақапатпен сынға түсіп жатқан әнші бейбітте енді жанкүйер тек әнші ғана емес, балуан ретінде де мойындай беруге болады. Сәл қазір мұрнына қол тиіп кеткен секілді қызарып шыға келді, бірақ оған қарап жатқан балуандар жоқ. Және тамаша аяқтың ішінен орынды әдемі шалды. Және бұл жолы ұпай есепке алынбайды. 24 секунд қалды. Біздің тұсымызда қазір екі балуанның да бапкері тұр. Екеуі де жан ұшып. Екінші бүгі ұпайы, иә, қазіргі бүгі ұпайына айналдырды. Ендеше жеңіске тым жақын. Қазір тағы бір бүгі ұпайын алса болады, таза жеңіске жетеді. Бейбіт Көшқалиев, ал Мейірхан қайтер екен. Мейірхан ішке кіруге тәуекел жетпей жүрген секілді. Кәне, жоқ, бейбіт қазір ішке тартып барып, білек күшіне салуға тырысқан болатын бейбіт, бірақ сәл күш жетпеді. Және ең бастысы өзі тепе-теңден айырылып қалды. Ал Мейірхан ішке кіреді қазір. Жанталасып соңғы 10 секундта барын салады, бірақ бейбіт те шабуылмен жауап беріп жатыр. Бұл тамаша, шынында да ешкім рухын түсіріп жатқан жоқ. Ал қазір ше, тамаша жеңіс. Жамбас ұпайы жартылай жеңіске ұласады, ал жартылай жеңіс таза жеңіске ұласады. Иә, құрметті көрермен, соңғы секундта жеңіске жетті, таза жеңіске. Ендеше бейбіттің бұл жеңісімен құттықтаймыз. Тамаша таза жеңіс болды, құрметті көрермен. Мейірхан барын салғанмен соңғы сәттегі шабуылы нәтиже берген жоқ. Үшінші жұптың қазір бәсекесін тамашаладық. Дәл қазір бейне қайталау сәтін қазір үлкен экраннан тамашалап алайық. Содан соң балуандарымызды әңгімеге тартамыз. Міне, бүгінгі дәл осы белдесуде бейбіт өзінің мықтылығын белдесудің басынан бастап дәлелдеді. Алғашқы сәттен бастап түрлі әдістер жасады. Міне, қазір ғана біз бейбіт Көшқалиевтің жеңіске жеткен сәтіне куә болдық. Ендеше балуандарымызды ортаға шақырып әңгімеге тартсақ. Ал Мейірхан, қазір енді кездесу осы қазір аяқталып тұр ғой. Жеңілдің дегенмен жеңілгенді жер көтереді деген бар, не жетіспеді саған? Бәрі жетісті негізінде. Сол баяғы өзіміз қателік. Өте тәжірибелі, енді білеміз ғой, бейбіттің бір жылдан бастан жайымыз жетіп жүр. Жетпеді, ана өтейін деп кіргізбей қойды. Әбден көреді ғой, білген ғой мен қандай әдіске баратынды. Кіргізбей қойды өзім. Көрермендердің арасында Мәке красавчик деп жатқандар болды. Барлығы сен лақабатыңды жатқа біледің ба, әлде сен сөйтіп айтып отырмындашы деп айтып қойдың ба? Төлеп қойғам жоқ алдында. Ақшаларды лақтырып жүрмін, карточкалар. Бәрекелді, рахмет. Ендеше бейбіт, бір екі сұрақ өзіңе болсын. Жаңа бір прием жасаған болатынсың мына жерде. Сол кезде мына жақтағы судьялардың өздері не істеді деп қалды да. Не істедің, соны айтшы, биледің ба, жылан болдың ба? Бәрі сол аяқ қимылдату ғой. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі, баршаларыңызды шын жүректен жаңа жыл мерекесімен, яғни әз наурызбен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық, амандық. Енді бүгін сәттілік біздің жақта. Бауырымызда ол дайындалады, бәрі дайындалып келеді, бірақ сәттілікті тек бір Аллах тағала береді. Бүгін сәттілікті маған беріп тұр Аллах тағала, баршасына шүкір етеміз. Сіздерге үлкен рахмет. Балуандарға қошеметтеріңіз. Иә, балуандардың осы сәттілігі одан әрі серік бола берсін деп тілейміз. Қазір
Biz Маке Красавчик тағы бір өзінің пікірін айтып кеп тұрған, бірге тыңдайықшы. Өзім бапкерлерімнен алдынан енді соншақ дайындады ғой бізге сенді. Жаңа Нұрлыхан, Жасұлан, Батыр, Нұрсұлтан бәрі. Сол бәрінен енді сендер ақтамасаң да ренжімеңдер. Алай алды жарыстар олар. Бүгін күніміз енді біз жеңілдік солай. Рахмет. Бәрекелді, сол бапкерлерің сені күтіп тұр, бара ғой. Рахмет. Палуандар шығарып саламыз.